Сол жаңа әкімді қала активіне Қазақстан Республикасы президент әкімшілігінің басшысы Ерлан Қошанов таныстырды. Ол жергілікті билікке қойылып отырған міндеттерді екшеп берді. Бұл жаңа міндеттер емес. Шымкент мегаполис ретінде облыстан еншісін алған тұста ел президенті пәлмен берген бағыттар. Шағын және орта бизнесті дамыту, инвестиция тарту, сол арқылы халықтың әл-ауқатын көтеру. Өкінішке орай тап қазір Шымкентте бұл салалар ақсап тұр. Бүгінде Шымкент сияқты мегаполис үшін шағын және орта кәсіпкерліктің экономикадағы үлесі әлі де төмен. Бізде, өздеріңіз білесіздер, республикада үш республикалық мәртебесі бар қала бар: Алматы, Нұрсұлтан қаласы, Шымкент қаласы. Соны айтап айтсақ, Нұрсұлтан қаласында өңірлік жалпы өнімдегі бизнестің, орта кәсіпкерліктің шағын үлесі 54% болса, Алматы қаласында 41%, ал Шымкент қаласында барлығы 27% ғана. Креслосынан жылыстаған Ерлан Айтахановтың қала билігіне келген тұстағы алғашқы жұмысы шаһар шетіндегі шағын аудандарды аралаудан басталып еді. Алайда сол кездесулерде берген уәдесін орындап үлгерген жоқ. Қаражатты игеруге келгенде де қала билігінің шаруасы шатқаяқтап қалды. Біздің игерілу болжам бойынша 99% биылғы жылдың бюджетін игереміз. Жалған ақпарат болса? Мен білмедім, оны қаяқтан алғаныңызды. Шырайлы шаһар жұртшылығының өмір сүру деңгейі аса шырайлы емес екенін, көпбалалы аналардың әкімдікке жиі барып шу көтеретінен аңғаруға болады. Біреу мұны масылдық деді, енді бірі енжарлық деді. Қайткенде де төрт құбыласы түгел адамның мұндайға бармасы екі бастан белгілі жайт. Айтпағымыз да бұл емес. Алтай әкім болған Айтаханов аналардың жанайқайына қаншалықты құлақ асты. Тіпті түнеуге мәжбүр болған тұрғындар сол күйі Ерлан Қуанышұлына жол қалмай қайтты. Ашық әкімдік жүйесін қағаз күйінде ғана құнттаған Ерлан Қуанышұлы есесіне ақындарға жақын болды. Аналарға уақыт таппаса да шығармашыл қауыммен жиі шеркелесті. Қаланы дамытуда көзге ұрарлықтай тындырымды тірліктері болмаса да, әкімнің арқасында мегаполистің қақ ортасынан поэзия бұрышына ие болған ақын шайырлар Айтахановты айта-айта жүретін шығар. Бұл ақындық өнерге поэзияға деген үлкен құрметтің белгісі деп біз қабылдадық. Осындай оң көзқараспен қараған әкімдердің болашағы зор болады ғой деп мен айтар едім. Құтты болсын. Дегенмен миллионды қаланың шарықтап дамуы үшін рухани идеологиялық саясаттан гөрі экономикалық әлеуметтік бағытқа қарқын беруге қауқарлы басшы қажет екенін уақыттың өзі көрсетіп отыр. Сол жаңа әкімді таныстыру үшін арқадан арнайы келген өкілдің де айтпағы осы еді. Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің басшысы Ерлан Қошановтың сөзіне қарағанда, бұл көрсеткіштерді көтеруге Мұрат Әйтеновтің әлі келеді. Мұрат Дүйсенбекұлының жұмыс тәжірибесі мол және ұйымдастырушылық қабілеті жоғары. Жаңа басшының алдында Шымкент қаласын одан әрі өркендету міндеті тұр. Еліміздегі үшінші қаланы басқаруға кіріскен Мұрат Дүйсенбекұлы Шымкент қаласы әкімінің бірінші орынбасары қызметін атқарып келген. Әскери білім алған жаңа әкім Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігінде президенттің іс басқармасында қызметте болыпты. Білім біліктілігі миллионды шаһарды басқаруға қаншалықты жететініне уақыт төреші болады. Мақпал Рыспаева, Давран Абдиев, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.